Астананың қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық соты бұрынғы экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Ахметжан Пірімқұловты, өндірушілердің кеңейтілген міндеттемелері операторы басшысы Медет Құмарғалиевті және компанияның бұрынғы бас директоры Светлана Каратенконы жетті жылға бас бостандығынан айырды. Олар өзгенің мүлкін заңсыз иемденіп ысырап еткен. Ал қаржы директоры Рустам Темірбек қызметін асыра пайдаланғаны үшін 2 жылға сотталды. Бірақ амнистияға байланысты жаза мерзімі 1 жылға қысқарды. Сот барлығын марапаттан айырды. Мемлекеттік және коммерциялық мекемелерде 5 жылдан бастап 10 жылға дейін басшылық қызмет атқара алмайды. Қылмыстық жолмен меншіктеген мүліктері мемлекет пайдасына тәркіленді. Қолды болған ақшаның жалпы көлемі 26 миллиард 800 миллион теңге. Компания басшылары ұйым қорындағы 180 миллиард теңгені де жымқырғысы келген, яғни қоқыс өртейтін 6 зауыттың құрылысын жүргіземіз деген сылтау болған. Пайдасыз жобаны былтырғы инвестициялық саясатты жүзеге асыру бағдарламасына да негізсіз енгізген. Үкім әлі заңды күшіне енген жоқ.